Құрметті көрермендер қауымы, баршамызға белгілі болған көркем сөздің хас шебері, ақын, аудармашы, дана да дара қазақ мақтанышы болған Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойын Қазақстан Республикасының әрбір өңірінде тойлап жатыр. Абайдың мұрасы теңдесі жоқ үлкен қазынаға айналды. Әрбір туындысы өскелең ұрпаққа үлкен ой салып, рухани жетілдіріп, тәлім тәрбиенің бастауы болуда. Осы ойды негізге ала отырып, әрбір білім беретін мекемелерде үлкен іс-шаралар ұйымдастырылды.